Сүлеймен Хамитұлы Құлжанов. Құлжанов Сүлеймен Хамитұлы 1962 жылдың 10 шілдесінде Гурьев облысы, Ембі ауданы, Құлсары поселкесінде әкесі көлік жүргізушісі, анасы үй шаруашылығындағы қарапайым отбасында дүниеге келген. Өзінің санаулы қысқа ғұмырын аудан жасөспірімдерін және жастарын спорт саласымен айналыстырып, Құлсары жасөспірімдер мектебінің бапкері бола жүріп, аудан жастарының волейбол командасын құрап, сол құрамда жолдастарымен бірге ойнап, ауданымызды облыстық, республикалық, одақтық жарыстарға қатысып, талай жүлделі орындарға ие болып, жасөспірімдер жолдастарымен бірге ауданымыздың абыройын асқақтата білді. Адамзат сыйласуының ең мөлдір көзі достық болса, Сүлеймен өз ортасында адал дос бола білді. Жынысыңды, тегіңді, туысыңды Алла тағала маңдайыңа жазып берген екен. Ал дос пен жар таңдауды құлының қалауына қалдырған. Әрбіреуіміздің өмірімізде талай достар кездесті. Балалық шақ, мектеп, студенттік кезең қайсы бірімізге достар ұсына білді. Бір досыңа сырыңды ақтарсаң, енді біреуімен рухани дүниеңді байытасың. Жүректе жасырын сыр жатпайтындай адал дос бола білді. Осының ішінде балалықтан қалған достың орны бөлек екен. Сондай достардың бірі Сүлеймен Хамитұлы еді. 2004 жылдың 8 сәуірінде кенеттен Құлжанов Сүлеймен Хамитұлы қайтыс болды. Артында жолдасы Ғайни және үш қызы Мақпал, Гауһар, Мадина, бір ұлы Жандарбек қалды. Іздеймін, сағынамын, сырымды ашқым келеді, бақытыммен бөліскім келеді, жеткен жетістіктерімді көрсеткім келеді. Әттең, амал не, жанымда жоқсың. Тағдыр бізді осылай сынаған болар. Бірақ бір өкінетінім, жолдасы жанында жүрген жандарға қарап, өмір неге соншалықты қатал деп налимын. Шерімді тарқатқым келеді, жан сырыммен бөліскім келеді. Міне бүгінде бұл өмірден өткеніңе 20 жыл болыпты. Сенсіз көктемнің 20 жылын, жаздың 20 жылын, күздің 20 жылын, қаһарлы қыстың 20 жылын қарсы алыппын. Осы тұста көп өзгеріс орын алды. Бірақ бәрібір сенің орның ерекше. Өмірде тағдыр айда кездестім өзіңменен. Кезім бұл балбал жайнап, қайғы мұң сезілмеген. Тұңғиық көзіңдегі бөлендім шапағатқа. Бұл нәзік сезім бе еді, бұл әлде махаббат па? Бұл нәзік сезім бе еді, бұл әлде махаббат па? Көңілді алып ұшқан шаттығын жасыра алмай, Жандардай сағынысқан жалындап басыла алмай. Келеді құшақтағым, келеді еркелеген. Ешкімге ұқсатпадым, не деген көркем едің. Ешкімге ұқсатпадым, не деген нәзік сезім беті, бұл әлде махаббат па? Көңілім сен аңсайды, бақытым басымдағы, сенсіз ән берер қайғы, қадірлім қасымдағы. Бұл нәзік сезім еді, сағындым кел демеймін, жүрегім ауырса да бұл демді емдемеймін, бәрібір саған дама өкпелеп үндемеймін, болмаса түсіммен жай сыртыңнан бір көрейін. Тәтті күн, тәтті есім, сәтті күн бола алғайсың, басыма бақ бередім, бағым боралғайсың. Бұл нәзік сезім еді, сағындым кел демеймін, жүрегім ауырса да бұл демді емдемеймін, бәрібір саған дама өкпелеп үндемеймін, болмаса түсіммен жай сыртыңнан бір көрейін. Бұл нәзік сезім еді, сағындым кел демеймін, жүрегім ауырса да бұл демді емдемеймін, бәрібір саған дама өкпелеп үндемеймін, болмаса түсіммен жай сыртыңнан бір көрейін. Нәзік сезім еді, сағындым кел демеймін, жүрегім ауырса да бұл демді емдемеймін, бәрібір саған дама өкпелеп үндемеймін, болмаса түсіммен жай сыртыңнан бір көрейін, болмаса түсіммен жай сыртыңнан бір көрейін.